Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тіліммен тірім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет, өсір, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасам менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақыт жарата ма? Үш күн нұрын төгеді аспанынан: Атырау, Алтай, Арқа Алатауға.